Тарихы тереңде жатқан Қызылжарға 271 жыл. Айтулы датаға орай шахар төрінде салтанатты шара ұйымдастырылды. Ағаш пен темірден, жіп пен жүннен жасалған өнімдер көпшілік назарына ұсынылды. Облыс орталығында үздік тауар өндірушілер анықталды. Сайдың тасында іріктелген үздіктер суда жүзді, велосипед тізгіндеді және жүгіріп жарысты. Петропавлда триатлоннан қала чемпионаты өтті. Қаласына 271 жыл. Мерекеге арналған думанды концерт қаламызда өтіп жатқан көп шараның бірі болды. Орталық алаңға жиналған қауым тойлаудан жалығар емес. Айтулы күннің шымылдығы Петропавл қаласының әкімі Серік Мұхамедиевтің құттықтау сөзімен ашылды. Сіздерді шын жүректен керемет мейрам қаламыздың туған күнімен құттықтаймын. Петропавл экономикалық тұрғыдан мән-мәнісі жоғары қала. Облыстың солтүстік қақпасы, автомобиль, әуе, өзен, темір жолдарының ірі торабы және ауқымды әкімшілік іскер мәдени орталық. Қаламызда жыл емес күн санап он өзгерістер орын алып жатыр. Мектептер, емхана мен спорттық ғимараттар сынды әулеметтік маңызы бар нысандар бойы көтеріп, зәулім үйлер салынып, ойын сауық орталықтарының да қатары артуда. Қала басшысы өз сөзінен кейін түрлі сала қызметкерлерін құттықтап, өз ісіне жауапкершілікпен қараған үздіктерді алғыс хаттармен марапаттады. Марапатталғандардың бірі Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің қазақ тілі пәні бойынша оқытушысы Назгүл Байекина болды. Бұл салада 20 жылдық өтілі бар нәзік жанды қуанышымен бөлісті. Қала мен байланысты, маған марапат беріп жатыр. Сол қаламыз өркендей берсін, өсе берсін, тек қана жақсылық қана болсын. Жыл сайын өркендеп келе жатыр. Сонымен бірге біздің білімімізді өркендеп, Солтүстік Қазақстанымыз, Қазақстан университеті, мысалы Аризонамен бірге бірлесіп жұмыс істеп жатырмыз. Студенттеріміз тек қана біздің студенттеріміз ғана емес, шетелден келіп бізге оқуға мүмкіндіктері бар. Екі дипломдық білім алуға мүмкіндіктері бар. Шараның ең қызықты кезеңі ұлттық киімдердің сән көрсетілімі болды. Қазақи нақыштағы өрнектеген көйлектер қазақстандық танымал дизайнерлердің туындысы екен. Кимешек, ақ орамал мен ұзын етекті көйлек киген сәнбикелер қызыл кілемнің үстімен мың бұрала өтті. Алдарыңызда келе жатқан сән шашуы мен Вануатты ханшайым. Облыс орталығында адам аяғы сирер емес. Бірнеше күннен бері жалғасын тауып жатқан концерттік бағдарламалар жоғары деңгейде өтіп жатыр. Ең бастысы тұрғындардың көңілінен шығуда. Керемет тамаша мереке келіп тұрмыз. Биыл екі мереке қатар келіп отыр. Астананың 25 жылдығы мен біздің құтты қаламыз Қызылжардың туған күніне сәйкес мереке жақсы өтіп жатыр. Бүгінгі мерекемен бәрін құттықтаймын. Баршасына зор денсаулық тілеймін, ашық аспан, өте тамаша шаралар өтіп жатыр қалада. Уже бір-екі күн осылай семьямен шығып, шараларға қатысып жатырмыз. Өте күшті, керемет, балаларға да шаралар жеткілікті, көңілді. Сондай-ақ бұл шарада сүйікті қаламызға тілек және туған күнімен сүйікті қалам атауларымен акция өткізілді. Тұрғындар мен қонақтар тақташаға қаламызға арналған ізгі тілектерін жазып қалдырды. Қала күніне арналған думанды күн таңғы 10-нан кешке дейін жалғасты. Облыс орталығынан бастау алған мерекелік шара Пестрый көліндегі солтүстік жұлдыз саябағында да өтті. Қала жастары жанды дауысты ән шырқап кеште ерекше атмосфераға бөледі. Тұрғындар түрлі түсті бояу жағып көңіл көтерді. Ақжүніс Мұхатай, Александр Янсен, НТРК.
Петропавл қаласының тарихы. Осындай атаумен қала күніне орай облысы Қазақстан халқы ассамблеясында жиын өтті. Петропавл тарихи бай қала. Шарада ел мақтанышы Қызылжарда өмірге келген тарихи тұлғалар жайлы баян етілді. Мен жастарға сенемін өлеңімен танымал Мағжан Жұмабаев, жазушы Сәбит Мұқанов өңіріміздің жусанын ескеп, осы топырақта аунап қонап өскен. Олар туған жер үшін көп еңбек сіңірді. Жиында Мағжан Бекенұлы туралы төрт тілде жазылған бір томдық біздің Мағжан кітабы таныстырылды. Сегодня мне бы хотелось акцент сделать на Мағжане Жұмабаеве. Мағжан қазақ әдебиетінің інжу маржаны, ұлы ақын, қазақ әдебиетінің классигі. Кітапханада қаңтар айынан бастап Мағжан Жұмабаевқа арналып кең көрме ұйымдастырылды. Келушілерге Мағжанды дарында ақын, ұстаз ретінде жан-жақты көрсетуге тырыстық. Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Кирилл Филоновтың туған жер туралы жазылған біраз өлеңі бар. Бүгінгі жиында тырнақалды туындыларын оқып бермек. Қаламгердің өлең жазуға деген махаббаты бала кезінде оянған. Мои зарисовки. Менің өлеңдерімнің көбісі Есіл өңірінің табиғаты туралы. Лирикалық әдеби көркемдік жанрда жазам. Мені өңіріміздің табиғаты халқы шабыттандырады. Кейбір адамдар өлеңімнің себепкерде болады. Сол себепті қалтамда қағазым мен қаламым бірге жүреді. Жиын барысында Қызылжар туралы жыр жолдарынан басқа тарихы да тыңдалды. Гүлден Сембаев, Александр Янсен, МТРК. Петропавлда үздік тауар өндірушілер анықталды. Орталық алаңның мына тұсына бір ауыл, бір өнім жобасына қатысушылар жайғасқан. Шолпанай Тасова шаһарға Тайынша ауданына қарасты Леонидовка ауылынан келіп отыр. Ол киізден түрлі аяқ киім жасайды. Өкінішке қарай уақыт өткен сайын бұл өнеріміз ұмытылып бара жатыр. Осыған налыған шебер білек сыбан іске кірісіпті. Шикізат қойдың жүні. Бәріміз білетіндей, оны қазір көпшілік пайдаға жарата қоймайды. Ауылды жерде қарап тұрсаң, қой деген жетерлік, бірақ одан келетін шикізат кәдімгідей далаға мәшіне-мәшінемен апарып төгіліп жатыр. Сондықтан да менің бар ойым осы сол төгілген нәрсеге жаным ашиды кәдімгідей. Онда неше оның кереметі адамның бүкіл ауруына ем болады ғой. Оның енді қасиеті ол ешқашан жоғалмайды. Шолпанай Тасова қой жүнінен аяқ киім жасауды кезінде ақылшы әжеден емес, бертен келе интернеттен үйреніпті. Уақыт пен мүмкіндікті тиімді пайдаланған шебер басысы ниет болуға жеттейді. Қалауын тапса қаржанат. Жай жатқан жүнді жергілікті халық қайда жіберерін білмейді. Содан соң мен оларға айтам, сендер бір жастағы, бір жарым жастағы қозының жүні болса, сіздер маған айтыңыздар. Сіздер бәрі оны тастайсыздар ғой, ал мен оны іске жаратамын деп. Иә, сондай бір жақсы кісілер бар, өздерінің өнімдерін айтады, алып кетіңіз деп. Міне қойдан істелінген сол бір жарым жасар қойдың жүнінен істелген мынандай аяқ киім. Өте жылы қазірдің өзінде, жаздың өзінде киетін болсаң жалаң аяқ, иә? Сіздің аяғыңыз терлемейді. Ал орталық алаңның келесі жағында Қазақстанның үздік тауары республикалық көрме байқауының облыстық кезеңі өтті. Мұнда да үздіктер жиналған. Мысалы, Экомол Сергеевская серіктестігі дәмі таңдайдан кетпес сүт және қышқыл сүт өнімдерін шығарады. Продукция наша очень хорошая, спросом пользуется. Біздің өнімдер әрқашан жоғары бағаланады, тапсырыс жан-жақтан түседі. Майға, ірімшік пен құртқа қызығатындар да есеп жоқ. Бұл сапаның белгісі деп білеміз. Қаз қатар тізілген өндірушілердің тауарлары мен облыс әкімінің орынбасары Сәтшен Аблалиев танысты. Мұнда арнайы комиссия да жұмыс істеді. Бір топ маман әр шатырға барып, өнімдерге бір қатар талап бойынша баға берді. Бұл республикалық деңгейдегі шара. Қазір еліміздің әр аймағында өтіп жатыр. Байқауда жеңіске жеткендер ақтық сынға жолдамалы. Ал шешуші кезеңге жолы түскендер өздерінің үздік өнімдерін облысқа ғана емес күллі елге танытады. Бұл тауар өндірушілер үшін тамаша мүмкіндік. Шара соңында үздіктер анықталды. 9 теріскелік тауар өндіруші 3 аталым бойынша топ жарды. Байболат Бектемірұлы, Вадим Ударисов, МТРК. Петропавлда ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрменкесі өтті. Жыл сайын ұйымдастырылатын шараға 6 ауданның тұрғындары атсалысты. Күннің ыстығына қарамастан жәрменкеде ине шаншар жер жоқ. Тұрғызылған шатырлардың маңы адамдарға лық толы. Барлығы арзан әрі табиғи өнімдерді алуға асық. Өңір басшысы Айдарбек Сапаров сатушылармен жүздесіп өнімдердің сапасын бағамдап өтті.
Орталықта 15-тен астам шатыр тігілген, әр аудан 3 шатыр құрған. Мамлют ауданының тұрғындары бірігіп, сүт өнімдері мен ет сатуда. Сауда қызу. Сатушылар тіпті тілшілерге сұхбат беруге әрең дегенде уақыт бөлді. Мамлют ауданындағы Приград ауылдық округының әкімі Мұрат Қарабалаевтың айтуынша, аудан тұрғындары әр жәрмеңкеге белсенді қатысады. Сатушылар түске дейін әкелінген тауарлардың жартысын сатып үлгерген. Сүттің бағасы 200 теңге. Ірімшікті біз 800 теңгеден сатып отырық, жұмыртқаның бағасы 400 теңге, қойдың еті орта шалғанда 2200 теңгеден, қарамалдың жылқының етін бағасын еді кішкене ұмытып тұрмын, анда жазылы тұр барлығы. Мен өзімнің округымды айтатын болсам, 400 штук жұмыртқа, дейті 40-50 литр сүт, ірімшік 40-50 килограмм сары май бар, дейті 10 килограмм болып қалатын шығар, сол бір қой. Ол именно біз өзіміздің округтың атынан. Көріп отқандай, халық активный, айтуға болады. Таңертеңнен бастап, міне, сауда жақсы болып жатыр деуге болады. Жалпы жәрменкеге 50 тоннаға жоқ өнім жеткізіліпті. Тауарлардың бағасына келетін болсақ, 10 дана жұмыртқа 400-ден, жылқы еті 2700, жоғарғы сұрыптағы 1170 теңге, сәбіздің бір келесі 200 теңгеге бағаланды. Шараға Есіл ауданының тұрғындары 5 тоннадан астам табиғи өнім әкелген. Осы уақытқа қазір үш қарамал уже сатылды. Шошқан біреуі сатылып кетті. Қаймағымыз сатылды. Енді қалғандар әлі міне алып атыр, жұрттар келіп атыр, бәрі сұрап атыр. Жәрменкеге келушілердің дені қариялар. Олар табиғи өнімді дүкеннен алғанша осы жәрменкеде алған әлде қайда тиімді дейді. Ет алдым, жақсы, барлығы керемет. Местный огурцы, қиярлар да бар екен. Несі 300 ақ теңге дейді. Жәрменке ұнап жатыр, бәрі жақсы. Тамаша халық үшін, жергілікті халық үшін. Бағалары қалай? Бағалары өте қолайлы. Осы бағай тұрамын, кеп отырмын постоянно. Осы оны болып мазақ ашылған жер осы дейді. Бәрі алдық дейді. Қайма, сүт, мал, ет, картоп. Арзан деймін, рыночный бағадан. Жақсы, бүгін бәрін сүйретін алдық. Жалпы азық-түлік жәрменкесінде 50 тонна тауардың барлығы сатылыпты. Гүлден Сембаев, Александр Янсен, МТРК. Бұл солтүстік Қазақстан облысында 10 мыңнан астам тұрақты жұмыс орнын құру көзделіп отыр. Жоспар қазірдің өзінде 60%-ға орындалды. Дегенмен барлық жерде жақсы көрсеткіш байқалмайды. Аққайың, Жамбыл, Темирязев ауданында және облыс орталығында бұл қызмет нашар жүргізілуде. Мұның барлығы жұмыссыз халық санының артуын алып келіп отыр. 2022 жылдың қорытындысы бойынша олардың саны 10 ауданда өскен. Жалпы солтүстік Қазақстан облысы бойынша бұл көрсеткіш 4,9%-ды құрайды. Вот алынатын орындарға азаматтардың жекелеген санаттарын жұмысқа орналастыру бойынша жұмыстар жалғасуда. Квоталардың мөлшері қолданыстағы қажеттіліктен әлде қайда төмен. Мәселен, аудандар мен Петропавл қаласының жұмыспен қамту органдарының директоры бойынша бас бостандығынан айыру орындарынан босатылған 70 адам келіп отыр. Ал квоталар тек 17-сіне белгіленіп отыр. Облыста мүгедектігі бар 8264 адам бар. Барлық квота саны 18-ді құрап отыр. Жұмыс күші көп өңірлерден қоныс аударушылар үшін өңірлік квота бойынша оларды жұмысқа орналастыру, атаулы әлеуметтік көмек алушыларды жұмыспен қамту бойынша көрсеткіштер толық көлемде орындалмаған. Облыс әкімі халықты қолданыстағы мемлекеттік қолдау шаралары туралы ақпараттандыру бойынша жұмысты жандандыруды тапсырды. Өйткені көбі бұл мүмкіндіктер туралы біле бермейді. Олардың қатарында жастардың жобаларын 2,5%-бен шағын несиелендіру және өтеусіз гранттар беру бар. Со стороны государства созданы все необходимые условия. Мемлекет тарапынан барлық қажетті жағдайлар жасалған. Оның ішінде несиелер, микрокредиттер, гранттар, тіпті жалақыны субсидиялау да бар. 186 инфрақұрылымдық жоба бар. Біз 1807 жаңа жұмыс орнын құруды жоспарлап отырмыз. Бүгінгі таңда тек 324 адам немесе жыл жоспарының 17,9% жұмысқа орналастырылды. Бүгінгіні жол жөндеу, сумен қамтамасыз ету және құрылыс салаларында жұмыстар атқарылып жатыр. Аймақ басшысы 9 айдағы көрсеткіштерді орындауға тырысып, жұмысты кейінге қалдырмау керектігін айтады. Отырыс барысында өсімдіктерді қорғау бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстар да талқыланды. Шегіртке таралуы орын алған көрші Қостанай облысындағы жағдай алаңдаушылық туғызатынын айтады. Егінге қауіп төндірмеу үшін барлық шараларды қабылдау қажет. Ағымдағы жағдай туралы өңірдің ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының басшысы баяндады. По области проведено фитосанитарное обследование.
Облыс аумағында фитосанитариялық тексеру жүргізілді. Зиянды организмдер анықталмады. Қостанай облысымен шекараласатын аудандарға қорғау іс-шараларын өткізудің маңыздылығы туралы хабарланды. Қорғаныс іс-шараларын өткізу үшін облыс аумағында 1530 бірлік бүркеу техникасы 800 мың гектар аумаққа арналған препараттар қоры бар. Облыс аумағында көбелек құртының пайда болуы да алаңдаушылық туғызылып отыр. Шағымдар Қызылжар, Есіл, Аққайың, Мамлют және Мағжан Жұмабаев ауданының тұрғындарынан келіп түскен. Отырыс барысында зиянкестерді азайту үшін агротехникалық және химиялық шаралар қолданылатыны айтылды. Бірқатар ұсыныстар берілді. Мәселен, бақша учаскелеріндегі арам шөптерді жою, өйткені көбелектер жұмыртқаларын ең алдымен арам шөптерге салады. Зиянкестер бидай, күнбағыс, арам шөптер мен егістіктерден табылды. Жапырақ бетінің зақымдану дәрежесі бірден орташа дәрежеге дейін байқалады. Зияндылықтың экономикалық шегі жоғары. 368 гектар алаңда, Мамлют ауданында 328 гектар алаңда, Андреев ауылдық округі, Асхат агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Белов ауылдық округі, Тюркин жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және Қызылжар ауданында 40 гектар алаңда, Жаңатілек әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы, Рощин ауылдық округі атап өтілді. Барлық осы учаскелерде химиялық тазарту жұмыстары жүргізілді. Сондай-ақ бидай мен зығыр шашақ қанаттылары, бидай кенесі, қырыққабат көбілігі, сары қанат жібек көбілігінің егістік алқаптарында таралғаны анықталды. Септериозбен жатаған укекреде таралып отыр. Соңғылары Ақжар және Ғабит Мүсірепов ауданында байқалады. Айдарбек Сапаров бұл мәселенің салдарынан астық импортына тыйым салынуы мүмкін дейді. Ол осы салада жүргізіліп жатқан жұмыстарды сынға алып, қорғану шараларын жеделдетуді тапсырды. Фитосанитариялық жағдай маңызды мәселе. Ауыл шаруашылығы, жер қатынастары басқармасы, аумақтығы инспекция, фитосанитариялық қызметтер, аудан әкімдері мәселені бақылауда ұстауы қажет. Бүгінгі таңда аумақтың 86,3% арам шөптерге қарсы, 167%-дан астам зиянкестерден 82,4% аурулардан өңделген. Облыс бойынша жаздық егіс 4,5 миллион гектарды құрады. Вегетациялық кезең қолайлы, жауын шашын нормадан көп болды. Дақылдардың 58,6% жақсы жағдайда, 41,4% қанағаттанарлық деп танылып отыр. Осыдан бірнеше күн бұрын Қостанай және Ақтөбе облыстарында шегірткенің қаптағаны туралы ақпарат тараған болатын. Іргелес өңірлерден келуі мүмкін қауіпті жәндіктің алдын алу мақсатында солтүстік қазақстандық диқандар шегірткеге қарсы күрес жұмыстарын күшейткен. Ғабит Мүсірепов ауданындағы Береке агро серіктестігінде 61 мың гектарға жуық жер заласыздандырылыпты. Біз Қостанай және Ақмола облыстарының шаруалармен тығыз байланыстамыз. Бүгінде бізге облыс әкімдігі мен аумақтық және фитосанитарлық инспекциялар көмек көрсетіп жатыр. Қазіргі таңда егіс алқаптарында жәндіктер байқалмайды. Александр Балякиннің Береке агро серіктестігінде еңбек етіп келе жатқанына 21 жыл. Оның айтуына қарағанда шегірткеге қарсы улау жұмыстарына кейде жаңбыр мен жел кедергі болады екен. Бүгінде тиісті шаруаны атқаруға 3 техника мен 10 адам жұмылдырылған. Жұмыс кестеге сай жүріп жатыр. Бір күннің ішінде біраз аумақты дезинфекциялап шығамыз. Техникамыз жаңа, шаруаны тез әрі сапалы атқаруға мүмкіндік береді. Аумақтық инспекция мамандарының айтуынша облыс бойынша ахуал тұрақты. Өңірде фитосанитарлық тексеріс кезінде табын шегірткелері анықталған жоқ. Тиісті техника мен препарат қоры жеткілікті. Зиянды жәндіктерге қарсы күрес жұмыстары жаз айының басынан бері жүргізіліп жатыр. Ақтөбе және Қостанай облыстарының аумағында табын шегірткелерінің таруына байланысты және біздің облыста оны алдына үшін арналып штаб жұмыс істедік. Онда басқа облыс бойынша фитосанитарлық тексеру жүргізді. Онда зиянды организмдер анықталған жоқ. Облыс фермерлер зиянкестер қарсы ем жүргізді. Жалпы өңірде 1,5 мыңға жуық бүркеу техникасы бар. 734 мың гектар егіс алқабына арналған препарат қоры да жетерлік. Гүлден Сембаева, МТРК. Жиырма сегіз жастағы нәзік жанды микроқаржы ұйымында оның атына біреудің қарыз алғанын телефонына түскен хабарламадан білген. Бүгде біреу 100 мың теңгеден екі несие рәсімдепті. Алданған қыз полицияға жүгінеді. Анықтай келе қыздың өз телефонын уақытша құрбысына бергені белгілі болды. Онда жеке куәлігінің фотосы болған екен. Күдікті ретінде құрбысының 26 жастағы күйеуі ұсталды. Ол келтірілген шығынды толығымен өтеген. Аталған факті Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 10-бабының 3-бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай
тізіліміне енгізілді. Жалпы жыл басынан бері облыста 350-ге жоқ интернет алаяқтық тіркелді. Оның 35-і осылай біреудің атына несие рәсімдеуге қатысты. Барлық жағдайда күдіктілер алданған жандардың телефондарына кіріп, жеке деректерін пайдаланған. Қазіргі таңда Қазақстан нарығында екінші деңгейлі 21 банк жұмыс істейді. Жақын келешекте оның 9-ы таратылуы мүмкін. Құжат жобасын әзірлеуші қаржы нарығын дамыту және реттеу агенттігі болып табылады. Қоса кетейік, өзгерісті қоғамдық талқылау 26 шілдеге дейін жалғасады. Тарату процесінде тұрған банктердің тізімі мен қазақстандық депозиттерге кепілдік беру қорының сайтына кіру арқылы танысуға болады. Шілденің 5-і күні елімізде негізгі ұлттық бірыңғай тестілеу өз мәресіне жетті. Сынақты 162 мың түлек тапсырып, оның 135 мыңын шекті бал жинады. Көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда 16%-ға өскен. Бұл туралы Елордада өткен брифингінде Қазақстан Республикасының ғылым және жоғары білім вице-министрі Қуаныш Ерғалиев мәлімдеді. ОБТ-ның орташа балы өткен жылмен салыстырған кезде 7 балға өсті. Биыл 73 балл болды. 5 адам ең жоғары көрсеткіш алды, бұл 137 балл алды. Ал 120 балдан жоғары алған балардың саны 2868. Ерекше білім беру қажеттілігі бар талапкерлерге арнайы жағдай жасалынды. Мысалға уақыт 40 минутқа ұзартылды. Сонымен қатар сызба, диаграммасыз сияқты сұрақтар жасалынды. Тестілеу кезінде ережеге бағынбай тәртіп бұзғандар да бой көрсетті. 400-дегі талапкер ішке тыйым салынған заттарды алып кірмекші болған. Нәтижесінде олар негізгі ұбыт тапсыру құқығынан айырылды. Ал сынақ кезінде ереже бұзғаны үшін 312 талапкер аудиториядан шығарылып, нәтижелері жойылды. Жалпы ұбыт бір компьютер, екі камера, бір тестіленуші қағидаты бойынша өтті. Тест тапсыру орнында негізгі камерадан басқа тестіленушінің дыбысын жазу және қозғалысын тіркеу үшін алдыңғы веб-камерада орнатылған болатын. Фронталды камераның ең басты негізгі мақсаты бұл жеке тұлғаны сәйкестендіру. Осы қолданылған шаралардың арқасында мына бөгде адамдардың кіруін болдырмау мүмкіндігіне біз ие болдық. Биылғы жылы ОБТ-да бірде-бір бөгде тұлға анықталған жоқ. Сондай-ақ нәтижемен келіспейтін 50 мың талапкер апелляцияға өтініш берген. Оның 805-і қанағаттандырылды. Айта кетейік, биыл бакалавриатқа түсу үшін ел бойынша 73 мың грант бөлінді. Ал конкурсқа құжаттар қабылдау шілденің 10-шы және 20-сы аралығында өтеді. Аснури Абдулла, МТРК. Колледж дипломы Егов Мобайл мобильді қосымшасында осында атаумен жаңа цифрлық құжат пайда болды. Колледж дипломы арнаулы орта білімнің бар екендігін куәландыратын құжат. Енді оны қажет болған жағдайда электрондық нұсқасын смартфоннан көрсетуге болады. Бұл қажетті құжаттарды алу және ұсыну процесін едәуір жеңілдетеді, дейді ұлттық ақпараттық технологиялар акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Ростислав Коняшкин. Цифрлық құжат түпнұсқа құжаттың баламасы. Қазіргі уақытта цифрлық құжаттар сервисінде 27 құжат қолжетімді. Оның ішінде жеке куәлік, жүргізуші куәлігі, Қазақстан Республикасы азаматының паспорты және тағы басқалары бар. Петропавлда шаһардың 271 жылдығына орай триатлоннан қала чемпионаты өтті. Осымен екінші жыл қатарынан ұйымдастырылған шараға 40-тан астам спортшы қатысты. Бірі де осал емес. Александр Наумов 60-тан асқан триатлоншы. Дегенмен ол бүгінгі жарыстағы тіс қаққандардың бірі. Талай додада шашасына шаң жұқтырмаған университет оқытушысы жастарға лайықты бәсекелестік танытуды көздейді. Более 15 мастеров спорта. Қазір 15-тен астам спортшы берімен сынға түсін, дайындалдым. Женісті оңайлықпен бермейм. Бұған дейін талай додада бақ сынап топ жарған едім. Тәжірибеге сүйенеміз. Қаламызда жас триатлоншылардың көбейгені қуантат. Бәріне сәттілік тілейм. Бәсеке басталды. Триатлоншылар Пестрая көліне күмп берді. Олар ереже бойынша 300 метрді жүзіп өтулері тиіс. Көпшілігінің қарқыны жаман емес. Суда өздерін балықтай сезінетіндері қос қолды қайта-қайта алға созып, жағаға жақындап келеді. Көп ұзамай үздіктер төбе көрсетті.
Міне триатлон жарысының екінші кезеңіне де келіп жеттік. Өздеріңіз көріп тұрғандай қаз қатар велосипедтер тізілген, онда әр қатысушының аты жөні жазылып тұр. Қатысушылар судан шығып жүгіріп келгеннен кейін осы жерге келеді. Бұл жерден велосипедін алып белгіленген қашықтықты бағындыруға аттанады. Ал күннің ыстығында бағындыратын қашықтық 10 шақырымды құрайды. Мұнда бойдағы бар күш жігерді сарп қылып алмау қажет. Себебі алда 3-ші кезең тұр. Онда қатысушылар 2,5 шақырымға жүгіреді. Яғни жарыс барысында әр триатлоншы өзінің шама шарқын дұрыс есептеп, мәреге жетуі міндетті. Тартысты сайысты көрермендер қызыға тамашалады. Көпшілігі жанкүйер ретінде келіпті. Достарым 2-ші жыл қатарынан қатысып жатыр. 1-ші кеткен Игорь әрдайым өзі жарқын бала. Келе енді бірінші жетеді деген ойдамын, шаршамай, талмай. Екінші жыл достарымызға қолдау көрсетіп келіп отырмыз. Барлығы ұнайт, барлығы жоғары деңгейде өтіп жатыр. Осындай іс-шаралар көбірек болсын деген ойдамыз. Көп ұзамай желден жүйріктер 10 шақырымды еңсеріп жүгіріп кетті. Ал соңғы кезең тіпті ұзаққа созылмады. Жеңімпаз Никита Изотов есімді петропавлдық. Ол мәреге 37 минут 22 секундта жетті. Как в этом году и планировал выиграть. Выполнил свой план. Выиграл. Тяжело. Тяжело бежать. Чтоб Бог схватило. А что было легче тебе, вот плавание или бег или катание? Легче всего было плавание. Не знаю почему. Александр Наумовтың да табандылығын бағалай кеткен жөн. Ол мәре сызығын үздіктердің қатарында кесті. Жарыс соңында тұғырға шыққандар марапат иеленді, қошеметке бөленді. Байболат Бектемірұлы, Вадим Мударисов, МТРК. Үшінші жетінші шілде аралығында Астана қаласында президенті кросты көп сайыстан ел чемпионаты өтті. Жарысқа Қазақстанның әр өңірінен 100-ден астам спортшы қатысты. Олар пневматикалық мылтық ату, белтемірге тартылу және жүгіру бойынша сынға түсті. Тартысты дода Ұлттық ұлан академиясының офицерлері лейтенант Иван Андреев пен подполковник Масат Нүсіпов мүшелік ететін құрама облыс намысын қорғады. Аты жөндері аталған мамандар бірінші орынға ие болып чемпион атанды. Әскери кадрлар ұстаханасы өкілдері бекерден бекер топ жарып отырған жоқ. Білім ордасының мамандары әрдайым дүбірлі додаларда үздіктер қатарынан көрінеді.